әзірлеп, порталға хабарландыру беріңіз. Түйіндемелерді жинап, үміткерлермен қай күні кездесетініңізді белгілеңіз. Біздің бөлім компаниядағы ең негізгі стратегиялық бөлім. Түсіндіңіз бе? Қайдам, жомарттың өзі түсінбейді. Жақсы, рахмет. Жақсы, мен кете берейін. Жомарт деп. Мен саған көрсетем. Бұлай қалдырмаймын. Сен бәрі үшін жауап бересің. Мен намысыңды бұлай таптатып қоймаймын. Мен саған неше рет айттым, келме деп. Қанша боп саласаң да бір тиын да бермеймін. Жүктемес екеніңді білем. Жүктемеспін. Әдейі айттым. Ақша үшін бе? Балан желеулет басымды қатырдың. Тің зымиян екеніңді білгенім не? Әрине ақша үшін. Мен сені ешқашанда сүйген емеспін. Бірақ өз дегеніме жетпей қоймаймын. Қандай адамсың? Сенің кесіріңнен отбасымнан ажыраса жаздадым. Әйелімнің денсаулығы нашар. Апама да ауыр тиді. Өзіме де обал жоқ. Маған не дейсің? Өзің ғой мені айналшықтап шықпай қойған. Өзіңнен көр. Жарайды. Өткен іс өтті. Бұл да бір сынақ шығар. Екеуміздің қарым-қатынасымыз жай бәрі де білді. Маған енді бәрі бір жоғалтатын ештеңем қалмады. Сондықтан да әңгіме осы жерде тәмам. Жолдан былай тұрып кетуім керек. Маған бәрібір ақша алмай қоймаймын, түсіндің бе? Көресің осыдан. Мені пайдаланып бақтырып кетем деп ойладың ба? Аш есікті. Аш деймін. Оңбаған. Тоқта. Тамақ ішеміз бе бүгін өзі? Қарын ашып өлетін болдық қой. Сіз не деген адамсыз өзіңіз? Тамақ жоқ. Оны алатын ақшам да жоқ менің. Не болды сонша айғайлап? Шешеміз мәселені. Кез келген адам маған тисе ренжітеді, білесіз бе? Мені қорғайтын ағамның түрі міне, мынау шамасы да жетпейді ештеңеге. Жұрттың ағаларына қарасаң, қарындастар үшін бәрін істейді, отқа да, суға да түседі. Сіз намыссызсыз, әлсіз, қорқақсыз, білесіз бе? Кіруге бола ма? Ақыры кірген екенсің, рұқсат сұрап қайтесің. Жоқ әлде хатшым бар екен ұмытып кеттің. Ағамның кабинетіне кезекті хатшы қыздан рұқсат сұрап кірмейтін шығар. Көп сөйлей берме, айтшы, не үшін келдің? Сен осы менімен таласып, тартыса бергенше өзіңнің орынбасарын неге тексермейсің? Мемлекеттік сатып алу порталына тапсырыс беріп, түскен қаражатты өзінің компаниясына аударған. Ешқандай жұмыс жасалмаған, тауар әкелінбеген. Акт есеп жалған жасалған. Ана біздің бейшара жұмысшылар ескі құрал жабдықпен жұмыс істеуге мәжбүр. Сосын компанияның қаражаты арқылы өзінің имиджін көтеріп жүр. Журналистерге, блогерларға ақша беріп, ақпараттық кеңістікте өзін бастықпын деп жүр. Әлде саған бәрібір ме? Әлем, шыныңды айтшы, сен мен көре алмайсың, е? Одан да соның орнына дәмелімін деп мойындаш. Не айтсаң да, дәлелімен айт. Маған өсек аяң керек жоқ. Еркексің ғой. Бәрібір директорлар кеңесіне өте алмайсың. Жомарт, менің компанияға шынымен жаным ашиды. Қашаннан бері компанияға жаның ашитын болған? Кезінде өзің емес пе сол компанияны тонаған? Оны әлі ешкім ұмыта қойған жоқ. Енді осыны қайта-қайта айтып бетіме баса бересің бе? Өле-өлгенше айтып өтетін шығарсың.
Сенің жұмысың не екенін айтайын ба? Сенің жұмысың еркінді аңду. Тыныш қана өзің жұмысың істеп жүре алмайсың ба? Жомарт, қайталап айтам. Ойлан, менің саған жаным ашып тұрған шамалы. Апамның маңдай термен көтерген кәсібін екеуміз бытшын шығарамыз ба деп қорқам. Бірақ сен дайын кәсіпке келген адамсың ғой. Оның қадірін түсінбейтін шығарсың. Міндетсінбе, кетші бар. Сенің қызғанышың бітпейді. Сендей бауырдың барынан жоғы, ұқтың ба? Ал енді көзіммен көрінбей жоғал бар. Ескерту міндетім. Өзің біл. Хатшы қыз шақырайын ба? Жұлдыз, қайда барасың? Ләйлім қайда? Кіммен қалдырдың? Апаң біле ме? Жұмыстарым бар, жеке мәселелерімді шешуім керек. Апам Ләйліммен бірге саябаққа кетті, серуендеп жүр. Ол не жұмыс, не мәселе? Әпке, мен сізге есеп бермейтін шығармын. Қонақ деген өз орнын біліп, әдеп сақтауы керек. Артық айтсам айып етпеңіз. Иә, саған далаға шығуға болмайды ғой. Әпкеме ескерттің бе? Сіз мені есі дұрыс емес деп ойлайсыз ба? Қашаннан бері мені күзететін болғансыз? Мен жынды емеспін. Жоқ, Жұлдыз, ондай ойым жоқ. Далаға шығасың ба, шықпайсың ба, өзің білесің ғой. Мен жаным ашып... Жаныңыз ашса, апам келген соң Ләйлімді қарап қойыңыз. Жарайды. Осындайда әпкем болғанда ғой. Қайда барады екен? Тыныштық болса екен. Тағы да ауырып қалмаса жарар еді. Әлемнің бәрін біліп қойғанмын, қараш. Жомарт естісе, мені оңдырмайды. Не істесем екен, уақытта тапшы. Танаш, не болды? Бірдеңе айтайын ба? Иә. Сіз жоқта Жұлдыз көшеге шығып кетті. Тоқтатпақ болғам, көнбей қойды. Жұмыстарым бар дейді. Мәз саған. Қандай жұмыс болуы мүмкін онда? Ұстап қалмадың ба? Өйбет қызықсыз ба? Аяқ қолымды саулап ұстап отырам ба? Оның үстіне мен аурумын ба? Енді сен күзететін болғансың ба мені деп бой бермеді. Қап бекер болған бекер. Оның қандай шаруасы болуы мүмкін? Жомарт, келгенің қандай жақсы болды.
өзім де саған барғалы жатыр едім. Иә, жұмыс барысы қалай? Шешілмей жатқан мәселелер бар ма? Бәрі дұрыс. Қадағалап, уақытылы тапсырма беріп жатырмын. Не болды? Бірдеңе дедім? Еркін Серікұлы, өзіңізге үлкен сенім артып едім. Үйдегілердің қарсылығына қарамай, өз пікірімде соңына дейін қалдым. Нені меңзеп тұрсың? Біліп тұрмын. Әлем арамызға от тастап, күдік тудырған болар. Бірақ құр сөзге сенудің қажет жоқ. Алдымен дәлел керек. Константин компанияның есеп қорытындылары келді. 3 маусымның қаржы есептері мен өзіміздің акт есептерін салыстырғанда қарама-қайшылық туындап тұр. Бұған не дейсіз? Неге дұрыс емес? Қысқасы, тәуелсіз аудит тексерісіне тапсырыс бердім. Тиісті құжаттарды дайындап қоярсыз. Сонда менің жұмысыма көңілің толмай ма? Онда неге шақырдың? Біреудің сөзіне сен осылай күдік тудыратын болсаң, несіне өреледің? Әуел мәселені шешек, сосын сөйлесеміз. Кіммен, қалай жұмыс істеп жүргенімді анықтауым керек. Ешкімде ерігіп жүрген жоқ.